Oyga көбөйүп кетти. Кытайда накактан накак камакта отурган Жанар Көл, Казакстанда 10-15 жылдан бери жүргөнү менен азаматтык ала албай жүргөн казак жигити, баласы 7 жашка келгенге дейин баласын көрө албай зарлап отурган ата-ана, кытайлар курттай сәбиде, 7 жаштагы сәбиде эч кандай кужат бермей зарлатып жылатып отурган Барайып әкесі Қазақстанның азаматы болғандықтан Қытайлар оған не неке куәлік бермей қойған, не туған балаға құжаттандыру жұмысын жасамай қойған. Енді ол бала Қытайда жоқ адам есебінде. Енді мүмкін Қытайлар оны сол жаңағы бауыр бүйрегі кем туылған, кеміс туылған, не ауру туылған балаларға ол кішкентай сәбиді сойып бауыр бүйрегін сатып, ол сәбиді жоқ, бұндай адам жоқ, себебі ешқандай құжатта оның бар екені дәлелденбеген деп соны жоспарлап отырған болуы мүмкін. Енді осы сияқты оқиғалардың бәрімен сағаттап сұхбат жасап, оны аударып ағылшыншаға, қытайшаға, әлемдік медиаларға жеткізіп, Twitter'де жазып, халықаралық адамдық құқық ұйымдарымен сөйлесіп дегендей көп уақыт кетті. Күнді түнге жалғадық. Тіпті Жанаргүл Жұматай қызының оқиғасы кезінде тіпті ұйқы көрген жоқпыз. Соңғы екі тәулікте ғана дұрыстап ұйықтадық. Ал енді ұзын сөздің қысқасы біз әлемдік геосаяси ақпараттық шолуымызды қайтадан бастаймыз. Айыпқа бұйырмаңыз. Біз енді әр қазақ менің жалғызым дегендіктен қазақ өстіп бір қиналып қалған кезінде біздің жанымыз өртенеді, қатты қиналамыз. Соған жан таласып жаңағы соны құтқарсақ деп оны құтқару жолындағы бір ғана қаруымыз, құралымыз сол ақпарат. Біз сол ашық ақпаратқа жарияласақ деп сөйтіп жан таласып кеттік. Тіпті бұл жолда енді туыс туғанның өзімен сөйлесуге қалайсың деуге шама келмей қалды. Бала шағаның өзімен сөйлесетін уақыт болмай қалды. Қазірдің өзінде Жанарға қатысты жариялайтын үш ақпарат тұр, әлі оны жариялап жасап үлгіре алмадық. Осы енді мына орыс Қытайдың жағдайы туралы біраз лекция сөйлейік. Мен күнге қарсы тұрмын да, мына экранды көріп тұрған жоқпын. Мен дауысым естіліп тұр ма? Бір бас бармақ басып жіберіңіздерші, дауысым естіліп тұрса. Мына тікелей эфирдің сапасы қалай? Дауысым бәрі дұрыс па? Бір айтып жіберіңіздер. Мен тіпті экранды көріп тұрған жоқпын. Мөлшерлеп өзімді экранның ортасында тұрмын деп ойлап тұрмын. Бір лайк басып жіберіңіздер, егер көрініп тұрса, дауыс жақсы болса. А, болды. Бір екі бас бармақ көрдім. Енді жалпы орыс Қытай туралы қысқа нұсқа қайырайын. Мына орыстың жаңа жылы келгенде Путин соғысты уақытша болса да тоқтатады. Сөйтіп ол бір сигнал таратады. Мына орыстың жаңа жылы кезінде біз өстіп соғыс тоқтатамыз. Міне біз бейбітшілікке бейінбіз деп өзінше батысқа бір сигнал таратып, міне біз соғысты тоқтатайық деп жатырмыз деп шын болсын өтірік болсын бір нышан білдіреді деп айтып едік. Біздің айтқанымыз дәл келді. Тура осы орыстың жаңа жылы кезінде Путин аяқ астынан біз осы мерекенің құрметі үшін соғысты уақытша тоқтатамыз деді. 24 сағат деді ма, 36 сағат деді ма, сондай бірдеңесін айтты. Бірақ Зеленский оның ол арамзалығын, ол сұрқиялығын, Зеленский ол енді біз біліп тұрғанда Зеленский білмей ме? Оның айналасында бәленбай шетелдігі бар, украиндығы бар, бәленбай ақылшы тұр ғой. Путиннің арамыз екендігін біз де білеміз. Оның қасында ол дегенің енді бір мемлекетті шырқиырып емес, бүкіл дүниедегі екінші үлкен әскери тұлға болып саналатын, тіпті елдің бәрі қорыққан орыспен алысып жатыр және оны қансыратып, былайша айтқанда орысты енді көрдің аузына апарған сол Зеленский болып тұр. Бұл енді Жасылбай батырдың адамзат тарихындағы енді аты енді тасқа ойып жазылып қалды. Бірақ Зеленский бұл Путиннің арамзалығын бірден білді де, Путиннің аузын қысқасы салып еткізді, езуін тілді. Ол,
ol orustun ol bebitçiligi, ol ottağan bebitçilik, olar sol bizdin şabuldarımızdan tolasta uşun, jene budan da sorak, budan da sumduk şabuldar jasauga dayındalıp jatır, odan baska eşkanday bebitçilik jok. Soğus bebitçilik tek kaşan bolat degende, bebitçilik tek basıp alğan Ukrayna yerinden orustar basıp ütün şeginden kezde gana bolat dedi. Bolt mine. Jigittin sözün aytı. Kıskası jigittin sözün aytı. Bül endi keremet boldı. Söytip aytpastan. Al endi kazır alem jelide bir nersi sumduk aytılıp jatır. Orustar 300 000 Ukrayna'nın jas sabi balasın bas mäjburlep urulap алып кеткен 300 000 бала. Енді бұл 300 000 бала қайда барады? Жетім қанада өседі. Әбден психикасын бұзады, ұрып, соғу, аштық, алаяқтық, мәжбүрлеу, тіпті педофилдік, әбден жүйкесін құртады. Сөйтіп 300 жаңағы әкеңді, шешеңді өлтіріп кел десең, өлтіріп келетін қампездер жасайды. 300 бала. Адам деген тәрбиенің нәтижесі. Дұрыс ортада тәрбие көрмеген адам ол абсолютті бұзылады. Немесе бұл 300 000 дейді. 300 000 дейді. 300 емес, 300 000. Бұл баладарды олар Қытай асыруы мүмкін. Қытайлар оны жаңағы өздерінің білесіздер енді Қытайдың сапасын, өздерінің сапасын сапаландыру үшін, басқа нәсілдерден қан алу үшін Қытайлар оны пайдалануы мүмкін. Екі. Үшіншісі бұл адам ағзасы саудасы бар Қытайда. Ол 300 000 баланың әрқайсысы миллион доллар. 300 000 баланың. Енді есептейік. Қанша ақша болады? 300 көбейтілген 1000. 3-тің артында 5 нөл бар. Оған миллионды көбейтіңіз. 6 нөлі бар. 11 нөл болады. 11 нөл болады. 9 нөліңіз миллиард болады. Сонда бұл 300 миллиард доллар ақша болады. Сонда бұл 300 миллиард доллар ақша болады. Ол Путин деген сөз 300 миллиард доллар ақшаға 300 суасты сүңгуір кемесін алатындай. Білесіздер, бір мемлекетте бір суасты сүңгуір кемесі ал болудың өзі үлкен оқиға. Сонда ол соны 300-ін алатындай ақша табады. Ал Қытайға бұны өткізіп беріп, Қытай бір генофондын жаңартады. Спортқа мықты, жаңағы басқа қанын ауысқан сондай адамдарды көбейтеді. Сосын ары бауыр беріп бизнесті күшейтеді. Қысқасы Путин оны өте сұмдық затқа пайдаланған. Енді адамзат тарихында бұндай қампезерлік ол орыстар бірінші рет істеп тұрған жоқ. Ол орыстардың кезінде анау Абайдың романын оқысаңыздар, Әуезов жазған эпопея. Сонда жетім балаларды Семейде бағып алып, сол қазақтан бағып алған жетім балаларды шоқындырып, оны ішкі Ресейге жіберіп сөйтті дейді. Енді оның барлығы осы кезде орыс болып кетті. Мынау былай қарасаң көз беті жалпиған, бірақ көзі көкшірейген. Былай қарасаң азиат сияқты, былай қарасаң орыс сияқты, сол қоспаның бәрі сол кезде сол қараусыз қалған жетім балалардың несі болды. Енді Абай эпопеясының соңында қазақтың рулық жүйесінің бұзыла бастағандығын айта бастайды. Көшпей көшпенділі өмірді тәркі қылған жатақ дейтін халық қалыптасқанын, жатақ яғни жатып егін егетін, сосын Семейде портта пристанда жүк тасып қара жұмыспен жан бағатын жұмысшы табы қалыптасқандығын өзім жазады. Енді осы рулық жүйе қалай бұзылады, адамдардың бірін біріне деген мысал жаңағы жетім баланы бұрынғы қазақта болса, сол рудың ақсақалы соның анау бес атадан алты атадан туысатын жамағайыны әлгі жетім баланы бағып алады, бағады, өсіреді, оны ержеткенде үйлейді, қыз болса ұзатады. Бірақ енді рулық жүйе қалай кетті, бұндай мейірімділік кетеді. Бұрынғы қазақта тіпті ол кедей болсын, жалқы жігіт болсын, оның барлығын жаңағы ру болып оны үйлеп отырған. Бір былай қарасаң, қазіргі батыстағы мемлекеттік тұтас ұлттық меншік сақталған, капиталистік жеке меншік бар, бірақ ең жоғарғы қамсыздандыру, ең жоғарғы денсаулық мемлекеттен көтеретін,
bükül okuw agartuu memleketten көтөрүлөтүн сол жүйө кезинде сол казактын жүйөсү эт. Бирок биздин казак руулук жүйөнүн мындай керемет жаксы жагын умутуп казыр. Ону тек гана бир жикшилдик, топшулдук сондай нерсеге гана пайдаланып калды. Бул энди өтө өкүнүчтүү. Энди сол жаңагы жетим балалардан чыгып кетти го, жарайт. Путиндин жетим баласы тууралуу айтты. Энди орустун согусу тууралуу менен сурап кат жазган адам өтө көп экен. Мен айтатыным, бул согусту токтотуу кыйынга түшөт. Орус өзүн айтты, биз жеңдик, биз жеңиске жеттик деп жарыялады. Анау шизофрен потенциал биз жеңиске жеттик деп жарыялады. Бирок ал калай жеңиске жетти? Ресей тарыхында, тыпты Кытай тарыхында кимде ким Ресейдин же Кытайдын жерин кеңиткен болсо, территориясын кеңиткен болсо, ону жеңимпаз патша деп санады. Булай карасаң, Кытайдын эжелги эски тарыхында Кытайдын сол аны теңиздин жагасында гана курттай бир нече өлкөсүнүн гана территориясында Кытай болуп турган хан династиясы, хан патшалыгы деген болгон. Сону кеңиткен хану дейди, Кытайлар осы күнгө дейин силекей агып туруп, ону тепте Кытайдын эң улуу патшаларынын катарына жаткызат. Ал энди кара. Ханудидин кезинде Кытайдын халкы эң азапта өмүр сүрдү. Жаза эң ауыр. Аскерий миндет эң ауыр. Балаларды 13 жашынан аскерийге алат, 15 жашынан алат. Өлгөн адам эң көп, босуп кеткен адам эң көп. Ауылдар, элди мекендер кыйрап калган, оба тараган. Ал осында эң кыйын кезде ал мына халкты эзүү менен согуш ашуу менен атыш. Территория кеңейди. Бейне қазіргі Путин сияқты. Бірақ Қытайдың ұлттық жаңағы ауру сипаттағы тарихшылары, кейінгі тарихшылары халыққа келген бұл зобалаңдардың барлығына игнорация жасайды. Яғни елеусіздендіреді. Қиналған халық, миллионда бөлген адам елеусіздендіреді де, оның Қытай территориясын кеңіткен аталмыш ересен еңбегін бағалайды. Міне осыдан барып адамзатта жаңағы жауыздықты жырлау, миллиондап кісі өлтүргөн адамды батыр деп санау, бул адамзатта бир үлкөн үрдүс болуп осылай келе жатыр. Энди онун туубасы кайдан башталды, ону мен билмейм. Бирок жауыздыкты батыр деп, кісі өлтүрүүдү батыр деп, башка бейбит халыкты өзүнүн калкында, башка бейбит халыкты да кынадай кырып, боостуруп, содан барып жаңагы өзүнүн бир саясий арам, канды амбицияларын орундаушуларды эрен тулга деп санау анығында бұл адамзаттың қасіретінің қайнар көзі деуге болады. Міне содан барып миллиондаған адам өлімі осы шығы. Енді сол Ханудей туралы айта кетсек, ол хан династиясы кезінде солтүстікте оның екі мықты көршісі болды. Бірі ғұндар болды, екіншісі сол ғұндардың батысында тұратын, ғұндармен тіпті бірде бекісіп, бірде шекісіп жүретін үйсіндер болды. Үйсін мемлекетіне Ханудей елші жіберді, Жаңчян деген. Мен сол Жаңчянның Үйсін еліне келген елшілік сапарын, одан тұтқында болған сапарын оны жата жастанып оқыған адам, ескі Қытай жазбасынан. Енді осы Үйсінге олар Шижун деген қарындасын береді, қызын береді. Шижун деген оның жаңағы әдебиеті, ол заманда Қытайлар 5-6 атты қолданады. Жаңағы зы дейді, хау дейді, сөйтіп. Сонда ол жаңағы үйсінмен құдандалық жасап, үйсіннен ат алып, жылқы алып кәдімгі тұлпарлар. Одан бапкерлерді алып, дайындап, сосын аттәскер дайындап, сонымен ғұндарымен соғысады. Сол мәселені айтады. Енді сол Жауыз Ханудей тарихта қазірге дейін ұлы болып саналады. Енді Қытай орыстың тарихында да кім территориясын кеңітті, орыс тарихшылар, тіпті совет тарихшыларының өзі оны ұлы деп санап келді. Енді мынау есер соқты да, ол да біліп отыр. Өзінің халқының ұлттық менталитетін біліп отыр. Ол сен, ол халқын миллиондап қыр, миллиондаған ана баласынан айырылды, миллиондаған әке баласынан айырылды, миллиондаған жас қыз келіншек жарынан сүйгеннен айырылды. Ол қызық емес, ол тарихта айтылмайды, ол жазылмайды. Олардың өмірі өмір емес. Ойран болған қалалар, өртенген елді мекендер, қор болған адамдар, өмір бойына мүгедек болып, сал болып қалған адамдар олар қызық емес. Ол мынау бір
Ес ауысқан есер соқтың аталмыш тырнақ шашындегі ерен еңбегі тарихта қалады. Міне бұл қасірет, бұл адамзаттық қасірет, соғыс құмарлық қасірет. Менің айтпақшы болғанымда осы, бұл адамдар қашан осындай бір зұлымдықтан өздерінше арылмайынша, зұлымдықтан арылмайынша бұл енді осы жалғаса береді. Яғни адамдар кем дегенде, мысал бұл шизофрен қазір міне 71 деген жасқа келді. Бір аяғы көрде, бір аяғы жерде. Иә, өзі жаңа аттан жығылып, оң жақ жауырының зақымдаған дейді. Ана жүргенде бір жағын бітіп қайқаңдап жүретіні, жаңа үнемі бір қолын қалтасына салып жүретіні бәрін айтады. Сосын бұны ракпен ауырады деп айтады. Бұны жаңағы қуғасты безімен ауырады деп айтады. Қуғасты безінің рәгімен дейді. Мына Назарбаев та сонымен ауырады деп айтады. Бұлардың бәрі сол неше түрлі ауру басатын уколдарды пайдаланып, неше түрлі мынау жас сәбилерді қинап отырып, өлтіріп, сол жас сәбилер қинаған кезде оның мына жүке тамырларынан пайда болатын қатты адам, қатты жаңа қиналған кезде шығатын бір сөл сұйықтықтар болады екен. Сол сөл сұйықтықтарды осы жаңағындай жауыздар, шайтандардың денесіне егіп, бұлар сол бір дене қуатын арттырады. Енді ол оның бір грамын алу үшін бәленбай сәбиді өлтіреді дейді. Азаптап тұр, отқа күйдіріп, сонда ана нервісінен сондай бір зат шығады екен алады дейді. Оның енді дәл ғылыми сондай бар ма жоқ па білмейміз. Бірақ бұлар енді адам болудан кеткен, шайтан болып кетті. Иә, мынау қазір ірі миллиардерлер, осындай жауыз патшалар, олар жаңағы өздерінің сұмдық зор қисапсыз ақшаларын пайдаланып, жаңағындай неше түрлі әлі біздің халықаралық ашық медицина мойындамаған, әлі ашық медицина рұқсатта бермейтін сондай тәжірибелер арқылы жаңа туған сәбилердің денесінен неше түрлі затты алып, сол неше түрлі зат арқылы бұлар өздерінің өмірлерін ұзартады. Енді қазіргі ашық болған дүние бүйрегін, бауырын, жүрегін, өкпесін бұлар қалағанша ауыстырады. Өткенде ғана 91 деңгейден асқан миллиардер өлді. Ол бәлен рет, 8 рет деді ма, жүрегін, түген рет бүйрегін ауыстырып жатыр. Міне Қытайдағы анау жоғалып кеткен қазақтар, ізім ғайым жоқ, өлтірісі белгісіз, өкімет тұтқындаған, бірақ артынан мәйітін беріп, бір аталмыш мәйітті көмгізте салған, оны ашқызбаған, немесе тұтқындадық дейді, қайда тұтқындадың, қайда қамадың, қанша жылға соттадың, айтпа, сұрасаң өкіметке қарсы шыққан боласың деп отырғанның барлығы сол сойысқанаға кетті. Сол қазақтың жас қыз жігіттері, тіпті сәбилері сойысқанаға кетті. Оның бауыр бүйрегін әкетті. Енді Путиннің де жаңағы ауру дейді, ауру дейді. Жау 300 мың сәбиді Украин жеріне неге барымталап алып кетті? Ал бұлар неге өлмейді? Мысалы Назарбаев неге қақшаңдап жүр? Оның барлығы сол жаңағындай заңсыз медицинамен, бұлар сол өз өмірлерін ұзартып тұр. Бірақ құзғын емес қой, бәрібір осы уақытқа дейін 120-дан артық жасаған адамды көрген жоқпыз. Бұлар бәрібір өлетіні, Құдайдың алдына баратыны, мәңгіге қалмайтыны белгілі. Бірақ бұл жерде осыны ұлы деп сілекей ағып, тамсанып отырып, ұлы деп осындай жауыздарды әспеттейтін қауымның болатыны ол өкінішті. Енді Қытай туралы айтайық. Қытай туралы айтайық. Қытайда енді айтсақ та қайталаған боламыз. Өлім көп болғанда енді қисапсыз көп болды. Енді бұл өлімнің көбейгені бұрын ірі қалаларда өлі көрдейтін, өлікті отқа жағатын жерлер 24 сағат жұмыс істеген болса, енді ол қарапайым облыстық, аудандық, қалашықтық қалаларға дейін ауысты. Енді өліктің көптігінен енді Құдай сақтасын, адамдар енді сол өлікті өртеу үлгермей жатыр. Өліктер енді мына суық жерлерде далада қат-қат боп тізіліп тұратын болды. Өлік өртеу үлкен бизнеске айналып кетті. Енді апыл-құпыл жаңағындай газды жоғарғы қысыммен жаңағы газды жағатын қылып, оның сыртқы жаңағы құрылысын анау мынауын жасай алмай, кәдімгі ен далада пешке өртейтін сөйтіп жатыр. Астынан лаулаған от, бәленбай 1000 градус. Сол анау бұрын оны анау бәленбай биік, оны түгенбай желмен ана биік аспанға адамның денесі енді қоңырсып өртенгенде
Энди ойлош ана шашлыктын ийси сыякты ийси чыгат энди. Сол шашлыктын ийси сыякты ийсти мына адам жиркендирмейк деп жогору жакка жиберет. Сол аспаптарсыз энди кадимги ана жогоргу трубадан келген газды сону жаңа жагып бүркүп оон аны кысым менен катты бүрккөн кезде катты жанат дейма. Сондай аспаптар карапайым өлүк өртөйтүн жерлер ашылып кеткен. Казыр энди Кытайда сол апыл-купыл жасалган жагага осы бир апте, эки аптенин ичинде жасап үлгүргөн, али де үлкөн курулушун салып үлгүрмөгөн, бирок ана сол өлүктү акелип сол жерде кадимген пикникке чыкканда далада мынандай темир сөрөлөр бар, соган ана кичкентай бир газ пеш, газ ошактар бар, алып жүрөтүн. Соган жаңагы шашлык пісирип жасайсыздар го. Сол сыякты пикник деген тез-тез дайындалган сондай казан ошактар сыякты Кытайда казыр тез-тез мына темирлерди, арматураларды ар-бери кураштырып, астынан жаңа кысымды газды жагып, онун өзүндө де сөйтүп жаңа өлүк өртөйтүн жер каптапты. Энди онун өзү бир өлүктү өртөө бален акша. Кыскасы Кытайда өлүк өртөө бизнеси казыр нөмірі бірінші бизнес болуп тұр экен энди. Мына Назарбаевтың әулеті бар ғой, мына Назарбаевтың айналасы қалың, соның тайпаластары ақшаларын қайсы бизнеске саламыз деп криптовалютаға салды, ананы салды, Google-ды сатып алды, Facebook, Twitter-ге ақшасын салды, Нью-Йорк қор биржасында ақшасын салды, жылжымайтын мүлік Мәсімовтің 17 үйі бар дейді тек бір Нью-Йоркта. Ақшаларын салды. Енді соларға ақылы кеңес енді. Арам ақшаларыңды Қытайға апарып өлік өртейтін орталық ашыңдар. Мына әр Қытайдан 6000 7000 доллардан алып өлік өртеп байыңдар енді. Назарбаевтың командасы. Мына Құлыбаев бар, Дәриғасы бар, Динарасы. Өлік өртейтін жер ашыңдар. Мына Алматыда ашамыз, Астанада ашамыз деп дайындалып едіңдер ғой, соны енді Қытайға апарып ашыңдар. Ана Қытай әкелеріңді өртеңдер, өліп жатқан, қырылып жатқан Қытайды өртеп ақша жасаңдар енді. Сол енді сендер шайтансыңдар ғой, бәрібір шайтансыңдар. Адам болмайсыңдар. Енді бізден енді сол шайтандарға кеңес енді. Бұл бірінші әңгіме. Екінші әңгіме Қытайда мына Американың санкциясы, мына чипке бағытталған санкциясы алынып, Қытайдың енді чип өндірісі нөл болған. Оны қайсы бір кезде лекцияларымызда айттық. Қытай енді микропештен тартып мынау телевизорды басқаратын пультке дейін меңгергіш бар ғой, телевизорды меңгеретін меңгергіш. Сол меңгергішке дейін өндіре алмайтын болды. Мынау Қытайға чипті мына Корей, Тайван, Жапон, Америка дүниенің чибінің осы төрт мемлекет ұстап отыр. Тайван енді өндіруден, технологиядан дүниеде алдыңғы орында тұр. Қытайдың Тайванды алам алам дегенде оның жерін алам, анаусын алам, мынаусын алам деп тұрған жоқ. Ана Тайванның чип өндірісін алам деп отыр. Енді бұл чип дегенің аспанда ұшқан ұшақ, ракета, жер серігі, анау мынау, бұл бәрі сол чипке, соның есептеуіне байланысты болып тұр ғой. Ең қарапайымы сіздің мұздатқышыңыздың температура, теңшегіші температура меңгергіші, телевизорыңызды басқаратын мынау, мынау ұшатын аспандағы дрон, бәрі соған байланысты. Енді Қытайда бұның өлшемдері бар. Қытайда оның чип өндіретіндері бар, бірақ ол мына озық деңгейдегісін өндіре алмайтын Қытай. Ол чип өндіретін зауыттың өзі шетелмен бірлескен кәсіпорын болатында Қытай тек қара күш, еңбек күш береді, ал олар жаңағы технология шетелде болған. Енді оның бәрін жауып жатыр. Тіпті чиптің бірінші, екінші деңгейдегі технологиясын бермек түгілі чипке қатысты барлық заттарды, құрамында чипі бар барлық заттарды Қытайға сатуға тыйым салып қойды Америка. Байденчал сондай өтті. Енді білесіздер, бұл неге дегенде, олар мысалы Америкадан бір чип өте көп қолданылатын бір компьютердің процессоры ма, жоқ бір микропеш па, жоқ бір мына телевизордың пульті ма, мысалы 10 миллион дана тапсырыс беруі мүмкін де, сосын оның ана қалғанын лақтырып, ана құрамындағы өздері бар чипті пайдалануы мүмкін де өздерінің бір затына. Осының алдын алу үшін чип қолданатын барлық затты, қосалқы заттар, негізгі заттарды, чипке қатысты барлық техникалық, программалық заттарды бірақ Қытайға тыйым салып тастап, енді Қытай бұл саладан енді банкрот болып отыр. Сонымен Ши Цзиньпин шықты да бірденке триллион доллар чип өндіреміз деді. Бұнысы баяғы Маудың
10 жылда Англияны басып озып, 15 жылда Американы басып осамыз, болат темір өндірісін іске қосамыз деген бұл жырағымен бірдей болды. Мау сөйтіп болат темір өндіреміз деп, бүкіл Қытайда тау тасты қопарып еді. Қарапайым, егінші, диқан, малшы, мұғалім, үкімет кәдірі бәрі домна пеш жасап кәдімгі топырақтан, кірпіштен, лай кірпіштен, одан таудан бар ма, оның құрамында темір бар ма, жоқ па білмейді. Ол мүмкін басқа металл ма білмейді, әгіге салып, балқытып, ең соңында бүкіл Қытайдың жерінде жаңағы тонна-тонна болып үйілген жай қорытпа, қара қоңыр неше түрлі жаңағы жарым-жарты жанған, жанбаған сондай зат қалған. Сөйтіп Қытай бүкіл халықты, ол енді ол ғылым керек, техника керек, өндіріс керек, ол кәдімгі завод болу керек, оған жоқ, ана Мау деген есерсоқ шизофрен коммунист. Біз сөйтіп болат темір өндірісінен бүкіл Англияны басып озамыз деп далада қалды. Сөйтіп онысы өндіріс артта қалды, экологияны бүлдірді. Жаңа қысқасы Қытайда бір үлкен масқара болған. Қарапайым егінші не болат темір өндіреді? Қарапайым егінші қалай өндіреді? Оның жаңағы жаққан рудасында темірдің құрамы бар ма жоқ па, ода қақылары жоқ. Сөйтіп бүкіл Қытай масқара болған. Енді қазір тура сол Маудың масқарасы сияқты, мынау триллиондаған доллар ақшаны беріп, чип өндіріп, біз бүкіл дүниенің чипін контролдаймыз, Америкадан чипке тәуелділіктен құтыламыз деп еді. Онысы парақорлық, жемқорлыққа апарды. Ең соңында онысының барлығы жаңа шетелдің дайын чиптерін әкеп, содан бірдеңе жасау болды. Ал енді Байденшел, мә саған чип жасасаң деді де, санкцияны салып кеп қалғанда олардың бәрі жоқ болды. Сонымен есеп сұраса ақ болды, көк болды, жоқ болды. Мынандай ғылыми зерттеуге жұмсадық, мындай шетелге бардық деп триллион ақшаның өтірік есебін беріп тұрған. Енді қазір Қытайдың жоғарғы билігі Қытайдың осы чип өндірісіне жаңағы салатын, қытайша шимпиан дейді, сол чип өндірісіне салатын триллиондарын тоқтатқан. Бұл деген сөз батыстың санкциясы өнім берді. Яғни Ши Жинпин бастаған жобаның тағы біреуі банкрот болды. Ши Жинпин не бастайды, сол құрайды. Ауруды өзім басқарып, өзім тіке қолбасшылық істеймін деп еді, ауруды қалай болды. Бүкіл Қытайға анау докторхана салды, ана металломдардан, анау арматуралардан, металлы пластиктерден салды. Енді бір салғанда 3000 адам, 5000 адам жататын сондай үйлерді салып тастады, енді онысы қаңырап қалды. Бүкіл Қытайды үйге қамады. Ауыздарына сілекей алып тексерді. Еуропа, Америка баяғыда ашыққа жіберді. Мә, жүре бер деді. Халық, бүкіл халықтық иммунитет қалыптасады деді. Ал Қытай өйтпей қамады, енді қырылып жатыр. Ал бүкіл IT саласын оны құртты. Бүкіл жаңағы Қытайдың мынау ойын сауық саласын оны құртты. Жоғары хай-тек саласын оны құртты. Енді келіп Еуропа Америкамен ұстасып, бүкіл Қытайдың Еуропа Америка жіберетін саудасын оны құртты. Бүкіл кемесі 90% қаңтарлық теңізде ол тұр. Қазақстанмен өш өсіп, ол енді жалғыз айналасында көршісі бар еді ғой, енді оңбаған адам ғана көршісімен жаман болады. Құдай қосқан көрші деген ол Құдайдың заңында да көршімен тату тәтті болу ол міндет адамға. Бұл жұнды ана алыстағы Америка, Еуропа болсын, өзімен жаңағы қырғиғақ Жапон, Корей, Тайван болсын, оны айтайық, мына Үндістан өзімен сияқты миллиард, оны бәрімен жаман болды. Енді мынау осы Қытай десе Құдайдай көретін Қазақстан менде жақсы болғысы келмеді ғой. Сонымен ақ көк деп Қазақстанның азаматтығын алған қазақты, Қырғызстанның азаматтығын алған қырғызды бәрін түрмеге қамады, оның туыстарын қыспақ қалды. Өйтіп еді олар қазақтарды ойлап қалған ғой, ана Қытайды көрсе ел жіреп, жаңа басшылығын Назарбаев, оның қызы Дариға, Тимур Қытайдан барған сайын қарыз алатын солар деп ойлады ғой. Немесе Қытайды тура туған нағашысындай көретін Омарәлі Әділбек, анау Қытайдың Қазақстанда диаспора ұйымының жетекшісі, анау аталмыш Қытайтану институтының директоры, анау қазақтың жерін Қытайдың жері деп дәлелдеп оны энциклопедияға ендіріп тастаған Дүкен Мәсімхан, Мұқан Мамыт қаған деген Қытай диаспорасы ұйымының жетекшілері деп ойлады ғой. Олар қазақты сөйтіп ойлап қалды. Жоқ, олар қазақтың біз екендігін, біздің нағыз қазақ екенімізді олар ойламай қалды. Олар тіпті біз бүкіл қазақты алып қойдық, әншілерде, биші, күйшілерде оның аузын алып қойдық, олардың Құдай ақша.
Мынау жазуучуларды оң алып койду. Кудай акша Назарбаев оның әулетін акша мен тоншып тұрып койду. Мына жақта Бәленбай Қытай диаспорасы үйімін құрып, акшаға қарық қып оның бәрін алып қойдық. Енді қазақты мына жақтан отқа қақтап пісіреміз бе, суға жаңа қайнатып пісіреміз бе, өзіміз білеміз деген кезде біз шығып Қытайдың езуін тіліп, әлемнің алдында масқарасын шығарып, қылмысын ашып, санкциядан санкция салғызып тастады. Енді қазақпен де жаман болды, міне кеше шекараны ашты. Шекараны ашып қазақтарды жіберіп жатыр екен. Қазақтарды жіберіп жатыр екен. Бүкіл Қытайдың құрлық жолдары, шекаралары ашылыпты. Сөйтіп енді қазақтарды жіберіп жатқан жатыстар екен мынау. Енді ол да жақсы. Біз баяғыдан айттық, сен қазаққа тисең, әкеңді тантамыз. Әкең түгіл 77 әкең, 777 әкеңді тантамыз деді. Иә, біздің ата-бабамыз Қытайдың езуін тілген. Анау баяғыда көшпенділер құрған мемлекет, кидандар мемлекеті, одан кейінгі мынау үйсін мемлекеті, көк түрік, шығыс түрік мемлекеті, оның барлығы солар. Тіпті Қытайдың ең ұлы мемлекеті деп саналатын Таң династиясы, ол да көшпенділер құрған мемлекет. Көшпенділер құрған. Таң династиясы кәдімгі өзіміз. Көшпенділер барлығы жаңағы жаулап алды, сосын жаулап алды да ана өзді, ол кезде олар буддист болып кетті де, енді буддизмді қабылдамай, исламды қабылдап кеткен өзінің бірге туған бауырлары болған қазақтарға шабуыл жасады. Анау атақта атлақ чайқасы, мына Таразда болған, қазіргі Тараз жерінде болған сол чайқас, сол өзіміздің қазақтардың жартысы Қытайды басып алып, енді буддизмді қабылдамай, исламды қабылдаған қазақтарға жасаған шабуыл болатын. Енді сол Қытайдың әбден томсығы тасқа тиіп, қан жоса болып, қылмысын қазақтар ашып дүниеге, санкцияны салғызып, тауарын тоқтатып, чипке дейін жаңа санкция салғызды мен. Чиптен, чипке салынған санкцияны Қытай боқ төндіре алмайтын болды деген сөз. Мақтасына, помидорына, бүкіл өніміне, шаш өнімдеріне дейін санкция салғызды, финанстық санкциялар салғызды. Қытай міне дүниенің алдында қазаққа тиісе болмайтынын білді қысқасы. Білді, мыналар баяғыдағы біздің ата-бабамыз қорқып, осылардан қорққаннан мына Қытай қорғанын салып еді. Солар екен ғой мына, ойбай, ай деді қысқасы. Си Цзиньпинь мен Путин бармағын шайнап жылады енді. Ана Украинаға тиіскен үшін шайнарға бармағы қалмай қалды, мынаның қазаққа тиіскен үшін шайнарға бармағы қалмай қалды. Сөйтіп енді шекараны ашты, енді қазақтар келеді екен. Енді біздің ұстанымыз сол баяғыдай. Бадыран көз, сен тәгмәсең, мен тәгмәймін деген ұстаным біздікі. Сен қазақты жібер, мына аңырап отырған ата-анаға баласын қос. Мына жақта кәрі әке-шешесі отыр Қазақстанда. Қытайда бала-шағасын жібермей қойдың, кепілгі ұстап. Жібер енді. Қытайда күйеуін ұстап жібермей отырсың. Қазақстанда әйелі қалды аңырап, қу түзесін құшақтап. Жібер енді. Міне кеше ғана Қытайда адам ағзасы саудасы деген бір лекция салдық. Ол лекция емес, анығында телефон сұхбат болды. Жылататын видео деген видео салдық. Сонда жас үйленген жас жұбайлар жылап отыр, еңіреп отыр. Неге? Неге? Себебі балалары 7 жас болған, 7 жасқа дейін балаларына Қытай паспорт бермей ұстап отыр. Неге? Неге бұл балаға құжат бермейді? Айыбы, ана кішкентай 7 жастағы сәбидің әкесі Қазақстан азаматы. Ол Қазақстан азаматы, Қытайға барады. Өзі Қазақстанның азаматы албан екен. Анау жаңа оның сүйген қызы, сүйген жары ол Қытайда жасаған найманның қызы екен. Сонымен екеуі сөз байласып, жарасып, үйленіпті. Кәдімгі құдандалығы болып, той жасап, құйрық бауыр асатысып, жаңағы үлкендер келісіп үйленіп. Енді оның неке куәлігін бермейді? Неге? Жігіт Қазақстанның паспорты. Міне, Назарбаев Тоқаевтың досы дейтін Қытай. Ойбай, сен жау мемлекеттің азаматы мен дейді. Ақ көк болды, анау болды. Әкеңді атып өлтірген немістен справка алып кел деген сияқты. Неке куәлігін тіркемеген? Анығында тіркеуге болады. Оның мен бүкіл сол Қытайдағы адам ағзасы саудасы дегенде сол бәрін айтып түсіндірдім. Тіркеуге болады. Тіркеткен ел бар. Оның барлығы мына шашал десе басалатын Қытайдың мына әпербақандық жүйесі. Мына билеуші класқа шексіз билік берді. Заң жоқ, заң оның көңіл күйі, заң оның бір ауыз сөзі. Еуропа Америкада сен қандай басшы болсаң ондай басшы бол, алдымен қағазға қарайды, ана жазған заңға қарайды. Сол жазған заңда болса ол атқаруға тиіс. Ал Қытайда бастықтың көңіл күйіне байланысты. Ол топас, ол бір дүлей болса бітті сол. Міне
Заң салтанат құрмағаннан кейін осы. Қазақстанда да сол заң салтанат құрмайды. Міне, осыдан дүние болып отыр. Міне, сөйтіп ана жақта сәби 7 жыл аңырап отыр. Әке шеше қашан кеп алып кетесің? Мына жақта жаңағы әке шеше саңырап отыр. Ал енді ана әйел Қытай азаматы, жігіт қазақ азаматы. Әйелді қамайын деп күнде қақалақ жасаған ғой. Сөйтсе жігіт ақылды екен. Жоқ, сол кезде ақылды болып қалған ғой. Содан келіп бізге келген ақ көк деген анау мынау арыз берген. Сон әйелін Қытайлар апарып біз сені 8 жылға қамаймыз, 7 жылға қамаймыз. Сен мына жау мемлекеттің адамы деген ба, соған үйлендің деген бол айтқан мен күйем деген. Сенің күйең бір террористік ұйымға барып қойыпты деген. Сосын бұл күйеу айтқан мына жуырда шекараны жапқалы жатыр. Сен тездетіп паспорт жасатып кел, сені жіберу керек. Ол сенің адамдық құқың дейді. Оның бәрі біздің лекциямыздан естіп атты. Оны өзі айтып отыр. Сол жаңа Қытай айтады дейді, шекараның жабатынын ол қайдан біледі? Неге ол мемлекеттік құпиялық біледі дей ма, қысқасы бытқаған ғой. Қарапайым ауылдағы қарапайым қыз жігіт ол мемлекеттің құпиялығын қайдан біледі? Қысқасы оттаған әңгіме Қытай коммунистерінікі. Сөйтсе ана жігіт алданып қалған бізге. Сен ана қауіпті ұйымға бармасаң біз сенің шаруаңды бітіреміз десе сеніп қалған. Сонымен Қытай алдайды ғой. Қытай үздіксіз алдайды. Сөйтіп алданып қалған, міне жібермеген. Енді міне содан жылап еңіреп бізге шығып отыр. Енді ол жігіт өзі сол бір дін саласындағы жігіт болса керек. Біздің мына молдекеңдерді, Назарбайшыл, Тоқайшыл молдекеңдерді, 100 мәрте қажыға баратын молдекеңдерді, көршісі аш отырса қақысы жоқ, төрт тоқал алатын молдекеңдерді сындағанымызға бізді жек көріп сол бізге жоламай жүрген көрінеді. Енді оны өзі біледі, оны сұраған жоқпын. Мен айтамын, жек көре бер. Жек көре бер. Бірақ адамдық құқыңды қорға. Бізді жек көре бер. Бірақ бізге келіп арыз бер. Біз сен жек көрсең де сенің құқыңды қорғаймыз, сен бізді қолдасаң да құқыңды қорғаймыз. Біз дінге қарсы емеспіз, діндарларға қарсы емеспіз. Біз дінді саясаттың құлы қылған мұнафиқтық пиғылдағы адамдарға қарсымыз. Біз наным сенім бостандығын құрметтейміз. Бірақ тәубәшіл, шүкіршіл, өз құқын қорғамайтын, өзге зұлымдыққа ұшырап жатқандарға қайырласпайтын, аққа жақ бола алмай көзін жұмып алып тәубе деп тоңқаңдайтындарды біз мұнафиқ деп атаймыз. Және оларды Құдайдың қарғысына қалатынын біз өзімізде бар шариғи білім бойынша Құдайға жағам десең ақиқатшыл бол деп ақыл айтамыз. Сондықтан мынау Серікжан дінге қарсы екен, діндарларға қарсы екен, ойбай намазды тоңқаңдады деді деп менің сыртымнан қара сөкті боратып жүргендер, сендер жүректеріңді тексеріңдер. Егер сен намаз оқып жүріп, аққа жақ бола алмасаң, қараға қарсы бола алмасаң, ойбай Серікжан патшаға қарсы шық деді, ойбай ол шатақ екен десең, онда сен мұнафиқсың. Сенің жүрегіңде дерт бар, сенің жүрегіңде шайтан бар. Сен шындықтың үстіне құрылмаса сенің итқатың, сенің нанымың, сенің тақуалығың, ақиқаттың үстінде тұрмаса ол тақуалық емес. Буддисте бар тақуа. Тақуа болған соншалық құмырсқаны өлтіргісі келмейді, шыбынды өлтірмейді. Тақуа. Мәселе оның нанымында тұр ғой. Ал сен де тақуа бол, ас күні түні құлшылық жаса. Бірақ сенің жүрегіңде ақиқат болмаса, ол не қылған тақуалық ол? Адамның бірінші дұрыстығында жатыр. Нанымның дұрыстығында жатыр. Сенің нанымың сондай болса, жаңағы көршің аш отырса қайырласпай қажыға кетіп қалсаң, аузыңда бір тал тісің жоқ қажыға барсаң, үйіңде дәретханаң жоқ, анау айдалаға қақаған аязға барып ашамайыңды жуып жүрсің, тапқаныңның бәрін қажыға жіберсең, қатыныңның бір аяқ қисалаңдап бүйтіп жүр, иә, үйінде бір суқана да салған жоқсың, ыстық су қайнататын аспап та қойған жоқсың моншаңа, бір жақсы көйлек те бермей қажыға барсаң, атаңның басына жәннатқа кіресің ба сен? Аққа жақ бола алмаған адамның бәрі жәннатқа кірмейді ол. Мың жерінен 10 мың рет қажыға барсын. 10 мың жердің бетін мешітке толтырып тастасын. Жердің бетін. Егер оның жүрегінде ақиқат болмаса, ол шыншыл болмаса, оның жасаған бүкіл құлшылығы күйіп кетеді. Сондықтан адамдар ақиқатшыл болайық, шыншыл болайық. Сосын мынау елдер, мынау қытайшылдар бар, сосын мынау діни сектанттар бар.
biz de sırtımızdan ösöktöp jatır. Kezinde biz Kıtay'a barmaңдар, ойбай, Kıtay'da kamap jatır, ustap jatır дегенде, Kıtayшылдар, ой, Kıtay'da бәрі жақсы, бәрі дұрыс деп. Мына қамалып қалғандардың бәрінің обалы солардың мойнында. Сол кезде үрді, мынау екі елдің достығын білдіреді. Ей, Kıtay'da kamap jatır, бізге күнде бәленбай ақпарат түсіп жатыр деді. Сол кезде міне 17-18 Kıtay'a барып қамалып, сотталып кеткеннің бәрі обалы Kıtayшылдардан. Kıtayшылдардан. Жақсы. Кеше анау бір жігіт хабарласты өзі. 13 жыл ма, 15 жыл болды паспортын жоғалтып жүрген. Ол да ана Қытайшыл жаңа Омар Әл Әділбекке барды. Сонда бұлардың барлығы бізден неге қашып жүр? Үгіт насихат. Екіншісі, өздерінде бір дұрыс ақиқатқа деген құмарлық жоқ. Егер олар шынайы ақиқатшыл болғанда, жүректерінде бір табандылық болғанда, олар біздің қасымыздан табылатын еді. Себебі біз қайтпай, тапжылмай, бәлеге де, жалаға да, өсекке де шыдап, алысқанмен алысып, жұлысқанмен жұлысып, шайнасқанмен шайнасып, байласқанмен байласып, е? Міне осы күресті жалғастырып келе жатырмыз 2016-тан бері. Осы күресті жалғастырып келе жатырмыз. Ал олар бізге жолағаннан қорқады. Сонда ойлаңдаршы. Кімнің жүрегінде ақиқат бар екен? Сондықтан мен жалпы осыны естіп отырған халыққа айтамын, мейлі Қазақстанның өз қазағы бол, мейлі шеттен келген қазақ бол, зұлымдыққа ұшыраған болсаң, мал-мүлік құқың, адамдық құқың, еркіндігің, заңды құқың, қандай да бір құқың тапталған болса, біздің ата жұртқа кел. Біздің ата жұртқа кел, біздің жігіттерге арыз бер. Біз сенің барлық құқыңды қорғаймыз. Сосын қандай қорғаймыз? Мына жерде мен телефон нөмірлерді жариялаймын. Сол телефон нөмірлерде жігіттерге, азаматтарға хабарласыңыздар. Бекзат 8-707-604-7396. Тілек 8-702-639-88-82. Ғалым 8-701-899-05-57. Сейт 8-747-141-23-26. Нәзигүл 8-707-200-80-83. Қалман 8-707-853-12-41. Карима 8-777-082-24-92. Гүлжан 8-707-280-58-78. Қапар 8-701-382-01-90. Қалмұрат 8-707-942-62-31. Ерлан 8-776-274-66-82. Оралбек 8-700-564-62-22. Нұрбек 8-702-669-54-93. Ермек 8-778-738-63-55. Ахат 8-702-335-74-17. Осы нөмірлерге хабарласыңыздар. Мынау өткенде қаңтар қырғынынан зардап шеккен екі видео жарияладық. Өткенде болғанда осы бірнеше күннің алдында. Қаңтар қырғынынан зардап шеккен адамдар, бізбен тоқтаусыз хабарласыңыздар. Біз сіздердің құқықтарыңызды қорғауға дайынбыз. Жалпы биліктен қорлық зорлық көрген барлық қазақ, шетелден қорлық зорлық көрген барлық қазақ бізге хабарласын. Біз адамдық құқықты максимал деңгейде қорғаймыз. Мынау Жанаргүл туралы мен әлі үш видео жариялаймын, үлгірмей жатырмын. Жанаргүлді міне Radio Free Европаның ағылшын тілді медиасы Крис Рикелтін жариялады. Крис Рикелтін мен Нью-Йорк Таймсқа бара жатып, метроды бекетінде түсіп қалып сөйлестім. Айғайлап пойыз өтіп жатыр ары бері метро. Соны айтып сөйлесіп, бүкіл сұхбатымды бердім, тоқтатып тұрып жаңағы сапарымды. Содан соны енді бірнеше сағатқа жеткізбей Жанаргүлмен де сөйлесіп сақылдатып Radio Free Europa, Radio Liberty-дің ағылшын тілді сайтында жариялады. Оны біз YouTube-те скриндерін бөлістіп, YouTube-тың community дейтін жазу, сурет жариялайтын жерінде оны бөлістіп. Одан Radio Free Asia-ның, яғни Азат Азияның Қытай тілі редакциясының журналисті Шашауқаға мен хабарласып сұхбат бердім. Ол да сақ еткізіп бірнеше сағатта жариялады.
Өткөндө айттык Биттер Винтерде агылшынча сухбат жарыяланды. Энди мына Америка Конгрессинин каржыландырылатын Казакстандагы бирден бир чет эл медиасы саналатын Азаттык. Менин сөзүм менен айтканда Нур Азаттыктын нур тилчилери нур бөксөлөрүн көтөрө алмай калды. Бул энди обал. Америкадан айлык алат. Америкадан айлык алат. Оларга эртең америкалык пенсия берилет. Автоматтуу түрдө Американын грин картын берет. Автоматтуу түрдө. Америкага келип конустанып азаматтык алууна жасыл чырак, бала чагасынын Америкада окууна уруксат. Эмделсе бүкүл Американын конгресси көтөрөт тегин. Кыскасы. Солай. Бирок бул сумурайлардын эн баарын айтпайм го ана башчылык кызметте жүргөндөрүнүн. Мына Кытайдын Казакстандагы иттери бар. Омар Али Адилбек, Дүкөн Масымкан, Мухан Мамыткан деген Кытайдын Казакстанга жиберген иттери бар. Бул булар солар мен жемтиктесип кой. Ана Американын айлыгы жетпей, ана Кытайдын иттеринен айлык алады го булар. Сонун кесирине мына Жанаргүлдү жазбай жатыр. Жанаргүл Жуматайды мине агылшынын өзү Кытай тилди, агылшын тилди медиа жазды. Мине депте кайсы күнү Гүлайша Оралбай кызы кабарлашып түрктүн бир журналист менен сөйлөштүк. Ол түркше жазам деді. Түркше жазам деді. Енді осыдан ақ ойлай бер. Мына нұразаттықтың сиқын білсеңіздер болды. Мына нұразаттық сөйтіп оттап отыр енді жазбайды. Нұр бөксөлерін көтер алмай отыр. Олар кімді жазады? Ана маймылдар жазады. Айдос Сарым нұразаттықтан түспейтін осы. Отырып ап, аузы қисайып алы, басы оңды солды айтып, біресе күн батыстан шығады деп, бір кезде енді мына жағынан қарасаң шығыстан шығады деп оттап отыр. Әміржан Қосан солардың осы жұлдызы болатын. Міне, одан ә көзін жыпылықтатып, ең кішісі ол шықты. Сол Қытай тақырыбы болса, Омар Али Әділбекті тауып алады, басын жалтыратып. Оның не аузынан сөз қойнынан бөзі түскен біреу. Ол тұшымды іштеңке айта алмайды. Енді соңғы кезде Кытайдан қазақ тақырыбын көтеруші деп Киембі тіркеп берген. Киембінің маймылы тіпті менің үстімнен екі мәрте қылмыстық іс арыз жазған Ербол Дәулетбек пен Қыдырәлі Оразды активист қып образдау үшін, оларды да осы Кытай тақырыбын көтеруші деп образдау үшін Киембінің тапсырмасын орындап олардан сұхбат алатын болды. Енді сұмдық енді бұлардың істеуі. Бұл Нұр Азаттық шын мәнінде Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитетінің бопсасын қапты. Не сулу кызга барып коюп видеого түшүп калды ма? Балалары энди грант менен шетелде окуп жатыр, сөйттү ма? Омар Али Адилбек ай сайын устап акча берип тур ма? Кыскасы булар сатты. Журналисттик уяттарын сатты. Мен баарын айтпайм. Ол жерде не бир керемет жастар бар, журналисттер бар. Мынау арсыздар сатты энди. Сатты, анығында сатты. Мен тақырыпты көтөрмейт. Мына ата жұрттың типті партия болып құрылғандығы тіркеуге жаңағы берейін десе жаңа кедер келтіріп жатқаны құрылтай өткізгені мүше қабылда айтпайды оны айтпайды жазбайды бармайды сендер тіркелмедіңдер дейді Қазақстан кімді тіркейді Шынай Аппасиядан кімді тіркейді Жасарал Қуанышәлі қанша барды партиясын тіркетемін деп тіркеді ма оны айтпайды оны жазбайды өңкей ана Киембі лицензия беріп сен жаңағы үруге рұқсаты бар итсің деп лицензия берген соларды оппозиция қылып көрсетеді сағаттап тәулігімен міне Нұр Азаттықтың сиқы осы. Енді шынында қазақтар көздерің ашыла берсін. Бірақ енді оларды ана Америкадан айлық алып отырғаннан кейін енді қожайындарын есеп беру керек. Ара тұра жаңа ғана кемпірдің шатырын жел ұшырып кетіпті. Мына шалды ит қауып кетіпті. Ана пәленшенің соты бопты деген қабарды береді. Енді басы бүтін Қазақстан ұлттық арнасы мен қабардың 31-ші КТК-ның деңгейіне түсіп қалса білініп қалады ғой. Сөйтіп маймыл болып жүр жаңа. Былай қарап Құдайға жағып, а Құдай сен енді Құдайсың енді рас Құдайсың деп қойып мына жаққа қарап шайтанға қарап, ай шайтан сен де керемет дей ме? Баяғыда 70 мың періштеге сабақ өтіп профессор болды дей ме? Ай сен де молодессің ей деп отыратын нағыз мұнапиктерге айналып кетті. Мен бәрін айтпаймын, ішіндегі басшылық қызметтегілері сондай шын мәніндегі батыстық еркіндік демократиялық көзқарасты тәркі қылған Қазақстанның ұлттық қауіпсіздік комитетінің бопсасына ілінген Қытайдың жуындысына мәз болған ұлт сатқындарына айналды. Олардың тағы да басқа қылмыстар, дәлелдер, деректері болса, біздің ата жұртқа берерсіздер. Ал, біраз әңгіме айтып тастадық.
Мына Lexia'mın сапасы қалай болды білмеймін. Айдалада біраз шуында пойыз жолдың қасында отырып у-шу бар, ойнап жатқан бала шаға бар, сөйлеп қалдық. Дыбысы сапасы нашар болса айыпқа бұйырмаңыздар. Мені кім кінәлі емес. Аман сау болыңыздар. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. Айтпақшы мына көшіріп тарататын каналдар. Мен сендерге өкпелеп қалдым. Егер өкпелете берсеңдер мен kanalıma jarnama koyam da patent kukun surayıp bastayım sosu meni köşürüp taratamay kalasınlar. Azıl koy azıl. Bırak! Buna Janargul turalı menin ündeulerimde audio leksiyalarımda nege bölüspeysizler? Buna Kıtay'da balasın kaldırıp koyup şarasıdan 7 yıl boyu öz sabiyle öz görülmeyi jılap oturgan atanalar turalı aytkan leksiyalarımda nege taratpaysızlar? Buna 13 yıldan beri Kazakistan'da kujatsız jürgün Kıtay'a deportasyonu kaup tönüp durgan, Kıtay'a kaytsa öltürödü dep şır-şır etip oturgan Kazak jigit Kayrat turalı nege leksiyalardı taratpaysızlar? Anau Janargul'dun leksiyasında Megan bergen audio suhbatında aytı, mına Kazakistan'ın öner jıldızları endi Bälenbay öner jıldızını aytı. Solarga selem aytı. Onu neğip bölüspeysizler, taratpaysızlar. Janargul'dun öz audiosunu neğip bölüspeysizler, taratpaysızlar. Sonda sizlerge mına Ukrayna soğusu gana kızıkta öz kazağınızdın əngimesi kızık emes pa sonda? Oylanayık jigitter. Anau koğamdık rezonans tuldur uşun, halıkta savattandır uşun, halıkta ağartu uşun, jağağı joğardağı barlıq kuku taptalgan kazaktarın taqırın kötörmüzdür. Ötkende mına 4 jastağı Aygürkümnün əkesinin ömürüne kaup dönüp tur dep dabıl qağıp, әкесімен видео сұхбат жасадым. Бөліскен жоқсыздар. Ұят емес пе? Таратыңыздар, қиып, неше түрлі ат қойып таратыңыздар. Одан мынау қаңтарда нақақ сотталған кісілерменен, олармен видео сұхбат жасадым. Оны да бөліспедіңіздер. Бұның барлығы енді былай ұят шарба. Сонда сіздерге Украина тақырыбы ғана қызық, е? Ойбай деп яңа өтіріктен фотомонтаж жасап, Серікжан Тоқаев Серікжанға WhatsApp-пен хабарласыпты. Серікжан Назарбаевпен тікелей эфирде сөйлесіпті деген видеоларыңды енді елдің назарын тарту үшін кезінде ондай тақырып қойдыңдар. Енді ұят болады. Оны анау маған не деп жала жабарын білмей, екі қолын сықылап отырған жалақор бәлеқорлар сіздердің мына жұрттың назарын аудару үшін Тоқаев Серікжанға WhatsApp жазыпты. Назарбаев пен Серікжан дебатқа шығыпты дегендеріңізді алып, ойбай Серікжан өстіп айтпай. Серікжан бір сөзінде өйтіп айтқан жоқ. Сондықтан ондай жұрттың назарын аударамыз деп, көрермен жинаймыз деп, әшкө жинаймыз деп, көрілім жинаймыз деп өйтіп жасаған тірліктеріңізді де енді қойғандарыңыз абзал. Каналдарыңыздың көрілімі машалла қазір. Каналдарыңыздың көрілімі деген енді менікінен артық. Оқырман жинап алдыңыздар. Бірақ мына ұлттың тақырыбын көтерген, жаңағы жылаған, зарлаған қаңтар қырғыны құрбандары бар. 4 жаста қаңтарда оқушқан Айгүркімнің әкесімен сұхбат бар. Сол сияқты нәрсенің бәрін анау 7 жастағы сәбиінен айырыл жылап көрісе алмай отырған атана, анау Қытайға депортациялану қауіп төніп тұрған жігіт, соның барлығын көтеріңіздер. Қытайда отырып Қытайдың қылмысын ашқан Жанаргүл, соның барлық тақырыбын оқырманға жеткізуге тиіссіздер. Әр қазақ менің жалғызым. Қазақтың табанына кірген шөгір маңдайыма кірсін дейік. Әрбір қазақ. Мың миллион қазақ бір қазақ үшін жұмыс істейік. Бір қазақ миллион үшін жұмыс істейік. Бір-бірімізге тіреу болмасақ, біз қайтып қазақ боламыз. Біз осы берекесіздігімізден, осы тым кеңпейілдігімізден, осы тым немқұрайлығымыздан, жалқаулығымыздан, осы тым құл мінезділігімізден, көмпістігімізден қор болдық. Бізге енді асаулық керек. Қазақтың екі мінезі бар. Қойдың етін көп жұққаннан қанға денеге дарыған қой мінезі бар. Екіншісі, жылқының етін көп жеп, қымызын көп ішіп, жылқыны көп мінгеннен қанға жұққан, етке дарыған, сүйекке біткен жылқы мінезі бар. Біз қой мінезді қояйық, жылқы мінезімізді табайық. Бұрынғы қазақ жылқының үстінде тұрғанда, жылқы мінезді болғанда, ол батыр қазақ еді, ер қазақ еді. Ендігі қазақ атынан түсті, айбарынан айырылды, қой мінезді болды. Қой мінезімізді қойып, жылқы мінезімізді табайық. Жатқа есемізді бермейік. Егер біз құл мінезділіктен арылғанда,
Осы кезде 150 миллион халық болып отыратын едік. Орыстың өз алдыңғы ғасырда 4-5 мәрте бізге геноцид жасады. Қытай әлі күнге дейін көз алдымызда қырғын жасап отыр. Орыстың итаршысы Басыбайлы құлы Тоқаев қаңтарда міне 1 жыл бұрын қанды қырғын жасады. Енді қашанға төзіп отырамыз? Өз қолымыз өз аузымызға жетпей отыр. Өз байлығымыз өзімізге бұйырмай отыр. Осының барлығы құл мінезділіктен. Сондықтан ояну керек. Өр мінез таныту керек. Тепсініп тұрып кеңдік сұрау керекпіз. Тепсініп тұрып кеңдік сұрап қана мына зұлымдықты аяқтатамыз. Өзіміз үшін, ұрпағымыз үшін, үрім бұтағымыз үшін. Мынау тепсініп тұрып кеңдік сұраған елдердің барлығы қазір еркін, демократиялы, әділетті өмір сүріп отыр. Жерінен 1 грамм темір шықпайтын, 1 қасық мұнай шықпайтын елдердің өзі бақытты баяшатты болып отыр. Ал жеріміздің астыда үстіде байлыққа малшынып, шылқып отырып, біз неменеге сонша сорлы болып өмір сүруге тиіспіз? Сондықтан мына билікті басып алған 200 семьяның көзін құртсақ, мына 200 семья бар, Назарбаев кезінде ірге тасы қаланған. Осы сұмырайлардың көзін құртсақ, мынау қазіргі билікте жұмыс істеп отырған, пирамидалық кешенде қалыптастырып отырған, ауылдың әкімінен тартып жоғары қарай, ең жоғарғысы премьер-министр, министр, депутат болып отырған, осы қалың қанішер арам тамақ ұрығарының көзін құртсақ, қарапайым қазақ билікке келеміз. Мынау қазіргі қазақтың мемлекеті, қазақтың жауы. Сондықтан біз шынайы еркіндікке жетуге тырысайық. Ол үшін өз құқымызды қорғаудан бастайық. Аман сау болайық, құрметпен Серікжан Біләшұлы. Дәл қазір 8 януар түскі сағат 12:36 кетті Нью-Йоркта 2023 жыл. Бүгін менің жұбайымның туған күні. Аман сау болайық, дұға тілектеріңізді айтарсыздар. Сіздер де, біздер де, ол да, бәріміз де аман болайық. Үрім бұтағымыз көп болсын, бала шағамыз мол болсын. Біздің ұрпағымыз бізбен қосып бақытты баяшатты өмір сүрсін. Амин. Сау болыңыздар.